Елімізде несие алушылардың саны артып келеді. Ипотеканы айтпаған күннің өзінде тұтынушылық несие алу рекордтық көрсеткішке жеткен. Банктер берген барлық несиенің 29,1% немесе 1/3 тұтынушылық несиелер. Мамандар қоғамдағы өткір мәселелердің де түптамырын осымен байланыстырып отыр. Яғни азаматтардың айлық табысынан гөрі берешек қарызы көп. Дулат Абиболлаев бұл мәселені зерттеп көрді. Күлзипа Кенжеева Елорда іргесінде тұрады. Басында қазір несиесі жоқ, үй салам деп алған қарызын жауып құтылған. Енді банкке бармаспын деп отыр. Себебі несиенің пайызы қымбат, алу оңай, төлеу қиын. Қазір енді кредит алғаннан көрі, сол кредиттің орнына 1-2 ай болса да жинап, үнікен барып ақшаны пайдалану керек деген ойға түсірімге келдім. Тез-тез жауап тосуға тырыстым. Жаңа балаларым көмектесті. Сөйттім да, үйімізді көтеріп алдық. Енді сол үйге кіріп жатырмыз. Енді қоныста ойын жасаңға кредит алсақ па деп ойлағаннан гөрі, биылдан гөрі ендігі жылы той жасасақ па деп шешіп отырмыз. Кішкене ақша басын жинап. Алайда халықтың бәрі Күлзипа апайда емес. Несиесі жоқ адам кемдеген, қажеттіліктен бөлек дағдарысқа дейінгі молшылық санаға сіңген. Автокөлік, тұрмыстық техника, ұялы телефон, тіпті саяхаттауға несие алу үйреншікті жағдай. Биыл тек маусым айында банктер 434 миллиард теңгеге жуық тұтынушылық несие таратқан. Бұл Елорданың бір жылдық бюджетімен пара-пара. Экономикалық белсенді халықтың саны 10 миллионға жуықтаса, оның ішінде тұрақты жұмыс істейтіндердің саны 4-5 миллионның ар жақ бер жағында. Яғни шамамен әр адамға 2 кредит келеді деген сөз. Бұл үрдіс әрине жақсы емес. Бұрынғыдай алатын, ай сайын алатын жалақысы күнделікті қажеттілігін жаппайды. Соған сәйкес адамдар жалпы өмір сүру стандартын бір деңгейде сақтап қалу үшін несиеге жүгінеді. Социологтар мәселенің салдары сұмдық дейді. Банктердің банкротқа ұшырауын айтпағанда төленбеген қарызды қудалайтын сот органдары мен сот орындаушылар талай отбасын ойран қылып жатқанын алға тартты. Несие алған адам егер несие төлеуге қауқары жетпей жатса, бұл кейіннен үлкен жаңағы шиеленістерге алып келіп отыр. Екінші жағынан бұл кез келген ереуілдердегі адамдардың үкіметке деген жаңағы сынын күшейтіп отыр. Кезінде жеке тұлғаларды банкрот деп тану туралы заң әзірлеу бастамасы көтерілген еді. Әзірге құжаттан хабар жоқ. Аталған заң қабылданса, қарызын мүлдем өтей алмайтын азаматтарға жеңіл болар еді. Халықтың банктерге қарызы түйткілді мәселеге айналғанын кешегі жолдауында президент те айтты. Мемлекет басшысы жағдайды ушықтырмауды тапсырды. Атап айтсақ, үкімет пен ұлттық банк алдағы 2 ай ішінде нақты шара қабылдауы керек. Дулат Абибулаев, Олжас Берікбаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.